Атыраулықтар Шығыс Қазақстан облысында су тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға гуманитарлық көмек жинап жатыр. Облыстағы жастар ұйымдарының бастамасымен бүгін арнайы штаб құрылды. Сонымен қатар аймақтағы мемлекеттік қызметкерлер де жастардың бұл бастамасына үн қосып, зардап шеккендерге қаржылай көмек аударуға ниет білдіріп отыр. Алғашқы гуманитарлық көмек 19 наурызға дейін жиналады. Содан кейін Шығыс Қазақстан облысына жөнелтіледі. Ал мемлекеттік қызметкерлердің бір күндік еңбекақылары арнайы есепшот ашылғаннан кейін су тасқыннан зардап шеккен облыстардың есепшоттарына аударылады. Біздер бірінші жинап жатқанымыз азық-түліктер, жаңа киім-кешек, мейлінше дәрі-дәрмек, және жас жаңағыдай сәбилерге жалайлықтар жинаймыз. Осы шараға жергілікті жас еріктілер де, жастар, волонтерлер дейміз, оларды атсалысуда. Олар керек болған жағдайда қолдан келген көмек көрсету үшін сол аталған аймаққа баруға да ниеттерін білдіріп отыр.